Құрметті Гүлзада ханымның Инстаграм парақшасының қонақтары, сіздерге бүгін біз Valentus компаниясының Skinny Body Care крем ластигін көрсеткіміз келіп отыр. Гүлзада ханым, жасыңыз қаншада? 55-те. 55-те. Бірақ қыздың жасы 18-де деген ұғым бар. Жүрегіміз 18-де. Сондықтан бүгін Гүлзада ханым 55 жасқа келсе дағы, мына әжімдерді онша ұната қоймайтын тәрізді. Сондықтан біз қазір Гүлзада ханымның қолындағы крем ластикті алып, таңғажайып, білмеймін, сіздер сенесіздер, сенбейсіздер, айландырған 2 минуттың ішінде осы әжімдердің түгін қалдырмайық деп тұрмыз. Сіздер соның куәгері боласыздар. Міне біздің қолымыздағы мына крем ластик, бір күріштің үлкеніндей ғана, аз ғана кремді алып, біз мына әжімдерге жағамыз. Өте нәзік крем ластик. Сіз өзіңіздің бетіңізге макияж жасап алғаннан кейін де жақсаңыз болады. Егер сіз мүлдем ешқандай косметика пайдаланбайтын жан болсаңыз, онда оның ешқандай қиындығы жоқ. Таза бетіңізге алдыңызда осы кремді жағасыз. Минутқа қараймыз, әбден жағып болғаннан кейін 2 минуттың ішінде өзіміздің бетіміздегі нәтижені көріп таң қаламыз. Міне. Сол жақ бетке жағып болдық. Енді біз не оң жақ бетке көшеміз. Гүлзада ханым, кішкене басыңызды бұрсаңыз былай қарай. Міне байқап тұрсыздар да, өте терең әжімдер. Бұл крем ластик таза табиғи өнімдерден жасалынған. Нәтижесі жасап болғаннан кейін 8-10 сағатқа дейін әсері болады. Міне көрдіңіздер ме, міне мұрынның үстіндегі терең әжімдер, маңдайдағы терең әжімдер. Егер сіз таңертең 9-да жағып шығып баратын болсаңыз, кешкі сағат 6-7-ге дейін бұл кремнің нәтижесі сіздің бетіңізде сол қалпы еш өзгеріссіз сақталады. Тек жуып тастамасаңыз болды сумен. Міне қарап отырғандағыдай, ауыздың айналасындағы терең әжімдер, еріннің маңайындағы терең әжімдер, міне осы әжімдердің барлығына жағамыз. Аз ғана крем әр жаңағы зонаға бір кішкентай, егер әжім ондай үлкен, міне. Сонымен біз кремдерді жағып болдық. Енді біз сол 2 минут уақытымызды күтуіміз керек. Міне креміміз кеуіп бара жатыр. Байқаған боларсыздар да, көздің асты тартылды. Жаңағы терең әжім жоқ. Енді қараңыздар, жаңа мұрынның үстіне жаққан терең әжімдеріміз. Әсіресе мынау оң жақ көздің астында өте алыстан көрінетін терең әжімдер болған. Міне сол әжімдеріміз кеуіп кетіп жатыр. 2 минут уақытымыз таяп келе жатыр. Міне. Сондықтан өздеріңіз куәгер боласыздар. Сондықтан пышаққа жүгінудің қажеті жоқ. Өздеріңіз білесіздер, пластикалық хирургияның адам ағзасына беретін зиянының пайдасынан зиянның көп екенін әрқайсыңыз білесіздер. Сондықтан бұл кремді әдемі болып өзінің келбетін сақтағысы келетін қыз келіншектер осылай өзіңіздің қонаққа баратын кезіңізде әдемілеп жағып, күліп ойнап, жарқырап шықсаңыз, енді сіз көпшілік адам таңғалдырасыз деп ойлаймыз. Міне сондықтан уақытымыз өтті. Маңдайдағы әжім жоқ, көздің маңайындағы әжім жоқ, мұрнымыздың үстіндегі әжім ол да көрінбейді, көзіміздің маңайындағы әжім ол да жоқ. Міне, сондықтан ханымдар мен мырзалар, біз сіздерді Valentus компаниясының Skinny Body Care кремімен өзіңізді 10-15 жасқа жас көрінуге мүмкіндік бар. Әдемі болайық, деніміз сау болсын, ағайындар. Егер осы кремнің сізге нәтижесі ұнаса, бізге Гүлзада ханымның ақпарат парақшасына хабарласыңыз. Гүлзада ханым, міне біздің межелі 2 минут уақытымыз өтті. Біз өзіміз, міне, көзімізбен көріп отырмыз әжімдердің орнын, ізінің де қалмағанын. Енді сіз қандай әсердесіз? Мен осы кремді жаққан сайын өз өзіме сенер емеспін. Бар болып тұрған әжім какой-то 2 минуттың арасында жоқ болып шыға келгенде, керемет енді, айтып сөзім жетпейді бұл кремге. Ал енді біздің Гүлзада ханымға қанша жас бересіздер, айтыңыздаршы, ханымдар мен мырзалар? 60-қа аяқ басқан ханымды көріп отырсыздар ма, әлде жоқ па?